Елордада жолаушы тасымалдайтын автобус жаяу жүргіншіні қағып кетті. 33 жастағы әйел адам алған жарақаттарынан сол жерде тіл тартпай кеткен. Сығанақ көшесімен келе жатқан автобус жаяу жүргіншіні Тұран даңғылына бұрылған кезде соққан. Бұл қиылыста бағдаршам жоқ, ал мұндай жерлерде көліктегілер ережеге сәйкес жаяу жүргіншілерді өткізіп жіберуге міндетті. Қазіргі уақытта осы дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып, қажетті сараптамалар тағайындалған. Оқыс оқиғаға себепші нөмір 61-ші қоғамдық көлік 1-ші автобус паркіне тиесілі екен. Олар өз кезегінде қайтыс болған жанның отбасын қолдау үшін бәрін жасайтынын жеткізді. В первую очередь, конечно, предприятие выражает глубокое соболезнование семье и близким погибшей. Бірінші кезекте марқұмның туыстары мен жақындарына қайғыра көңіл айтамыз. Әлбетте, біз өз тарапымыздан міндетті түрде материалдық көмек көрсететін боламыз. Жалпы жүргізушілерді күнделікті жолға шықпай тұрып тексерістен өткіземіз. Сондай-ақ ауысымның алдында және аяғында медициналық бақылаудан өтеді. Оған қоса қызметкерлеріміз біліктілікті арттыру орталығында дайындықтан өтіп, онда арнайы сертификат беріледі.